Таң нұрлы болсын, ардақты ағайын. Көкше арнасының тікелей эфирінде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы өздеріңізбен қайта қауышып отыр. Күнде сенбі, күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Здравствуй, Кокшетау! Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире программа «Кокша Норе», и сегодня снова вместе с вами этот день встречаем я, Иван Дубейко, и моя дорогая соведущая Балауса Жаксыбай. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05, сондай-ақ сіздер үшін әлеуметтік желілер қосулы, сондықтан да құрметті телекөрермендер, бізбен тікелей байланысқа шығуға асығыңыздар. Бізбен дәл қазір әлеуметтік желілер арқылы байланысқа шығып, өздеріңіздің жақындарыңызға жылы лебіздеріңізді жеткізулеріңізге болады. Сондай-ақ барлық көрермендерге қайырлы таң тілеуге тағы да мүмкіндіктеріңіз бар. Звоните к нам в студию по номеру 252505, код для регионов 87162. Кроме того, у вас есть отличная возможность передать приветы и поздравления, а также пожелания в социальных сетях Facebook, Instagram и мессенджере WhatsApp, номер которого указан на ваших экранах. Жаңа ғана ұйқысынан оянған көрермендер ұйқысын ашу үшін біз Иван екеуміз көрермендерге жақсы бір ән арнағымыз келіп отыр. Сегодня нас ждет очень много интересного: рубрики, музыка и, конечно же, беседа с нашими гостями. Ну и прежде чем мы начнем, конечно же, послушаем музыку. Қадырыңды кім білген, мен қалдым.
Арнаға енді ғана қосылған көрермендердің естеріне сала кетейік, Көкше арнасының тікелей эфирінде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы өз жұмысын ары қарай жалғастырады. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Құрметті телекөрермендер, өздеріңізде байқаған шығарсыздар, көктем айының екінші ай басталса да ауа райы күн сайын құбылып тұр. Сондықтан да құрметті телекөрермендер, денсаулықтарыңызға абай болыңыздар және де бүгін ерекше жылы киініп шығуға кеңес береміз, өйткені сыртта айтарлықтай ауа райы салқындаған. Және де осы кезде құрметті телекөрермендер, сіздерге көптеген дәрумендер, жемістер жеуді мамандар негізінен кеңес береді. Біз де сізге кеңес береміз. Таң атысымен бір стакан жылы су ішіңіз, ол ағзаның жақсы жұмыс жасауына көмегін тигізеді екен мамандардың айтуынша. Сондықтан да мамандардың кеңесіне құлақ түріңіздер, денсаулықтарыңызға бейжай қарамаңыздар. Ну а еще для поддержки здорового образа жизни, конечно же, необходимо делать утреннюю зарядку. И для подбора определенного комплекса, подобранного специально для вас, существует множество приложений в свободном доступе в интернете, которые вы можете скачать. Выберите нужное вам приложение, зайдите, ознакомьтесь с ним, выберите подходящий комплекс упражнений специально для вас. Наверняка что-то себе найдете для того, чтобы и не накладно, чтобы нагрузки никакой не было и пользу, конечно же, приносило. Ну а вообще самый проверенный, так сказать, метод именно проведения утренней зарядки – это разминаться, начиная с головы и до голеностопа. Голова, плечи, руки, тазобедренный сустав, ноги и так далее. А также для поддержки физической силы нужно отжиматься, подтягиваться на турниках, конечно же, приседать и выполнять прочие силовые упражнения. Ну а как делать зарядку в определенном комплексе, специально для вас подскажут в нашей следующей рубрике. Всем доброе утро! С вами фитнес-студия Регины Князюк. Сегодня нас ждет комплекс упражнений на мышцы живота. Поехали вместе со мной. Хороший вдох, хороший выдох, хороший глубокий вдох и хороший выдох. Потянулись и наверх. Потянули ручки. Молодцы. Потянулись в сторону. Молодцы. Потянулись в другую сторону. Отлично. Потянули ножку. Хорошо. Поменяли. Хорошо. Мы немножко размялись. Вытянули ручку вперед. Вторая ручка в сторону. Делаем наклончики и тянемся как можно ниже. Отлично. Стараемся тянуться. Молодцы. Поменяли ручку. Следим за бедром. Бедро не должно шевелиться. Работают боковые мышцы. Хорошо. Закладываем одну ручку за голову, вторую кладем на бочок. Продолжаем наклончики. Молодцы. Поменяли. Стараемся тянуться. Хорошо, молодцы. А сейчас мы с вами делаем наклончики в плие. Сели как можно ниже, вытягиваем ручку и продолжаем тянуться. Отлично, поменяли. Молодцы, вырастаем, делаем хороший вдох и хороший выдох. Наклоняемся назад. Ручки плавно опускаем вниз. И стараемся тянуться до пола. Стараемся. Хорошо. Делаем вдох. Немножко отдыхаем и делаем
круги. И в обратную сторону. Молодцы. Немножко собираем ножки и делаем круг бедром. Отлично, в другую сторону. Делаем хороший вдох и хороший выдох. Хороший вдох и хороший выдох. Дышим животиком. Делаем глубокий вдох через нос. Глубокий выдох через рот. Вдох. Выдох. Таких повторов делаем не менее 8 раз. На этом наша разминка закончена. Будьте бодры и веселы на целый день. С вами была Регина, и я желаю вам удачного дня. Пока-пока! Көкшен ұры таңғы танымдық көңілі ашар бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын ары қарай жалғастырады. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Сондай ақ әлеуметтік желілерде жұмыс жасауда сіздер үшін. Құрметті телекөрермендер, бүгін 15 сәуір тарихта жалпы Қазақстанда бірнеше жыл қатарынан қозы көрпеш баян сұлу ғашықтар күні аталып өтіліп келе жатыр. Сондықтан да сіздерде керемет мүмкіндік бізге әлеуметтік желілерде не болмаса байланыс телефонымыз арқылы өздеріңіздің ғашықтарыңызға жылы лебіздеріңізді жеткізулеріңізге болады. Сондай ақ сезімдеріңізді жеткізгілеріңіз келіп жатса, тағы да бізге хабарласып, хабарламаларыңызды жолдауларыңызға болады. Сондай ақ бізде дәстүрлі түрде билет ойнатылатын болады. Танымдық сұрағымызды жолдайтын болсақ, тарихқа белгілі махаббат жыр дастандарын атап берген көрерменімізге біз арна атынан сыйлығымыз бар. Музыкальная кофейня «Вечная молодость» классики атты ән кешіне шақырады. Билеттер саны шектеулі, сондықтан да асығыңыздар. Біз сіздердің жауаптарыңызды күтеміз. 18 апреля в 19:00 Акмолинская областная филармония имени Укилей Брая приглашает на концерт в рамках музыкальной кофейни. Вечная молодость, классики от оригинала до кроссовера. И чтобы получить билет на выступление наших кокшетавских артистов, вам нужно рассказать нам самую интересную историю любви по номеру 8-716-2-25-25-05. А также вы можете оставить поздравления, пожелания, ответы на нашу викторину в социальных сетях Facebook, Instagram и мессенджере WhatsApp, номер которого указан на ваших экранах. Бүгін біз тікелей эфирде сіздерге көптеген танымдық ақпарат беретін боламыз. Сондықтан да құрметті телекөрермендер, арнадан алыстамай бізді тамашалаңыздар. Ал әзірге арнада әсем ән қабыл алыңыздар. Ну а после небольшой музыкальной паузы мы познакомимся с первыми героями нашей передачи. Жүргенің жүрегімді тербеді, жымия күлгенің жанға маза берді.
ұйқысынан енді ғана оянып, біздің арнаға қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Құрметті телекөрермендер, күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Бүгін аптаның алғашқы күні, жұмыстың да алғашқы күні, сіздерге сәттілік тілейміз. Ну а сегодня у нас в гостях Токжан Жаксекелде и Жумабек Ермахан. Доброе утро, добро пожаловать к нам в студию. Как ваше настроение? Айлхан Сергей. Көңілкей жақсы ма, қалай? Жақсы, әрине. Көтеріңкі ма, ауа райының бұзылуына байланысты көңілкейлерің бір түсіп кетіп, сөйтіп атқан жоқ па? Жоқ, ауа райына көңілкейіміз оған байланысты емес. Керемет онда. Олай болса, бірден біздің тақырыбымызға сай сұхбатымызды жүргізетін болсақ, сіздер Қозы Көрпеш Баян Сұлу күніне арналған байқаудың былай айтқанда енді жеңімпазы деуге болады, иә? Сіздерді. Былай қандай байқау өткізілді? Сол жайында біздің телекөрермендерімізге айтып өтсеңіздер. Осы байқау өткенде ең басында колледжден бізге айтты, осы байқауға қатысасың. Яғни бұл фото конкурс деп, содан кейін біз мысалға бір-бірімізді білген жоқпыз әлі. Кім мен, қалай, біз бір қатар группаларда оқимыз, содан кейін біліп, өте қызықты болды. Мысалға бұл фотоға түскенде өте қызық қой, мысалға қаланың ортасында, және де өте сондай өзісінің маманы, мысалға фотограф, сол кісі өзіңіздің маманымыз, ол кісілермен де бізге жұмыс жасаған, ол өте қызық болды. Тек қана фотоға түсіндер болды. Фото байқау. Бұл фото байқау, иә. Арнайы көрмеге арналғаннан кейін тек қана фото. Иә, фото байқау. Фотоға түсіндер, сол бойынша жұмыс жасады. Байқаудың жеңімпазын сонда кім шешеді? Байқаудың жеңімпазын шешіп қойғандай. Біз деп шешіп қойғандай. Қалай сонда оған біреулер дауыс бере ме? Жоқ, дауыс бергенде кеше осы неке сарайының алдында көрме болды. Сол жерде барлық жастар. Сол мерекеге орай көрме. Бұл фото конкурс болғанда, әр фотографтардың конкурсы ғой. Сонда кеше сол жерде болды, және де сол жерде айтты бізге. А фото конкурс это один из этапов мероприятия? Жоқ. Ал полностью весь конкурс основан на... Тек қана осы фото конкурс. Вы выступали от колледжа культуры? Да. Yeah. Ага, а с вашего учебного заведения только ваша пара заявку подала? Да. Әр оқу орнынан бір-бір жұпты таңдасын деп, бізге сондай қағаз ретінде ұсыныс жіберілді. Сондықтан бір жұпты жіберді осы колледждің атынан. Неліктен сіздер таңдады? Сіздерді. Білмедім, мен ең алдымен осы оқу орнының тәрбиесі бөлімінің жетекшісі шақырып, сен сондай іс-шараға қатыс деп ұсыныс жасады. Мен былай өзіме қызықты көрінді. Мен ең алдымен бұл бір байқау шығар деп қатыстым. Бірақ саған әлі жұп талмады, өзінің колледжде жүрген жобым жоқ па деп маған ұсыныс та тастады. Мен айттым, жоқ. Онда саған бір жігіт іздеп қарастырып көреміз деді да. Осы деп содан кейін мен осы актерлық бөлімде оқимын. Ақан Сері мәдениет колледжінің 4-ші курс студентімін. Және де өзімнің группамның, апайымның, сол кісілердің қолдауымен бүгін осы жерде бұйырып, осы жерде отырмын. Ол сонда қандай фото болды? Сол фото жайында айтып беріңіздер. Енді бізге осы қағазда келгенде, мысалға қағаз осы талаптар бойынша, сол талаптар бойынша бізде енді махаббат сезімін, мысалы қыздың пәктілігін, осы екі жас арасындағы махаббатты көрсететін арнайы фото сурет көрмесі деп бізге келді. Сондай бір сипатта сондай суреттер түсіру үшін сондай байқауында сұрып жатыр. Сондықтан махаббат күніне орай деп сосын сондай жұпты таңдап отырды. Маған бір қызық болып отқаны, сіздер сол фото суретке басқалардан ерекшелену үшін не істедіңіздер? Бұнда маған өте қызықты болғаны, мен ең басында мысалға маған түсіндірген кезде мен ойлап қалдым. Енді қазақтан Ақшта Қозы Көрпеш Баян Сұлу, мысалға мен солай деп ойладым да. Бірақ мында сендер қазақша киім кимейсіңдер, сондай қазақтан Ақшта киім кимейсіңдер дегенде өзім түсінбей қалдым, бірақ түсіндірді. Сонда әр ұлттың махаббатын көрсету керек екен да. И бізге костюм мысалға испан ұлтының костюмы берді. Енді кішкене өзіміздің келеді екен, былай түр сипатымыз, иә. Сондықтан испан киімін берді де, біз мысалға енді испан ұлтының махаббатын көрсетіп білдік, мысалға іс-қимылмен деген сияқты. Енді өзіміз білім осындай арнайы колледжде оқып, кішкене андай қысылу, ондай мінездерден жат болғандықтан бізге жұмыс жасау өте оңай болды. Сондықтан да бізге сондай
бір қиындық тудырған шығар. Ең үздік сондай жұп деген атақты берді деп ойлаймын. Осы фотограф ағаймен де бізге жұмыс істеу оңай болды. Ол кісіге де біз ұнап қалыппыз, өзі де айтып жатыр. Ұнағаны соншалық бізді нағыз жұп деп ойлап қалғаны ғой. Өте жарасымды деп солай. А какие основные критерии отбора в конкурсе были? Сондай бір осындай бір талаптар болды деп айта алмаймын. Ең бастысы сондай бір жарасымды, сондай махаббат сезімін, пәктілік пен сондай ізгі сезімді көрсете білу болды ең бастысы. Өздеріңіздің көңілдеріңізден шықты ма нәтижесі жұмыстың? Иә, әрине. Ойымнан шықты. Менің де ойымнан шықты. Өте керемет болды. Өте қызықты болды ең бастысы. Фотосурет тала келу керек еді, бір көрінгім келіп отыр. Қалай болып шықты? Фотографтың өзінде бар, сосын көрсетер деп ойлаймын. Аха. Жалпы қалай енді бір-біріңді бұрын танысаңыздар да, мүмкін сырттан таныған шығарсыздар, иә? Бірақ фотосурет арқылы, фото деген сөйлеп тұру керек қой. Фотосурет арқылы өзгелерге сол сезімді қалай жеткіздіңіздер, мен соған таң қалып отырмын. Бұл негізі осы жобаның өткенін мен үшін дұрыс деп ойлаймын. Себебі 14-ші ақпан Валентин күні деген бе, орыстарда сондай бар ғой. Ол менің ойымша дұрыс емес деп ойлаймын. Сондықтан сол себепті де осы қозы көрпеш баян сұлу күнін, яғни жастарға бір тазалық, сондай бір-біріне деген сыйластық болу үшін қыздардың сол жаңа тазалығы, мысалға солардың барлығы осы сол арқылы барлығы көрініп тұрады. Насихатталу үшін. Насихатталу үшін, әрі қарай білдіру үшін. Әйтпесе жастардың бағыты ауысып кетуі мүмкін, иә. А в конкурсе принимали участие только среднеспециальные учебные заведения или также еще высшие были? Егер былай шынын айтсақ, сондай басқа оқушылармен, басқа студенттермен былай танысып, қай жақта екенін, қай оқу орнынан екенін сұрап білмеппіз. Себебі бізде фотограф ағайларымыз әртүрлі уақытта кішкене суретке түсірді, сосын олар кішкене басқа жерде түсті деген сияқты, біз олай араласып білмейді екенбіз, бірақ олардың басқа оқу орнынан келгенін білеміз болды. Енді басқа ұлттың киімдерінде олар басқаша жерде басқаша суреттер түсті. Жалпы енді тақырыбымызға келетін болсақ, көзі көрпеш баян сұлу күні, иә, бірнеше жыл қатарынан бізде дәстүрге айналып келе жатыр оны тойлау. Өздеріңіз қалай қабылдадыңыздар бұл мерекені? Жаңа сіз бастап айтып өттіңіз, сіз қалай қабылдадыңыз? Біздің енді бұрыннан бері бұл бала кезімізде білетін жаңағы әуле Валентин күні, кейіннен ғана пайда болған осы мерекені қалай қабылдап жатсыздар жастар? Енді бізге әрине осы қазақтар үшін ол сондай бір киелі мерекелердің бірі болуы әбден мүмкін, себебі ол енді ғана енгізіліп жатса да, оны насихаттау үшін, басқалар білеу үшін осы неше түрлі осы байқаулар ұйымдастырып, жарнамалар жасап, осы күнді атап өтуіне барынша атсалып жатады. Әртүрлі жан-жақтан енді өзім мысалға өте қуаныштымын, себебі мысалға өзіміздің мысалға күнтізбе бойынша бізде осындай енді махаббат десе әрине ол ерекше тақырыптардың бірі ғой, өте сондай. Иә, сондықтан мысалға сол күні жұптарды арнайы қыдырып, бір сондай үлкен себеп болады, үлкен бір мереке болады. Сондықтан менің ойымша болашақта бұл үлкен сондай атаулы, айтулы бір мерекелердің бірі болып қалады деп ойлаймын. Жұмабек, а как вообще проходила подготовка к конкурсу? Как вы узнали о том, что он будет проводиться? Как сформировали вот вашу команду? Бұл мысалға бізге біз мысалға жаңағы бір-бірімізді білмедік қой мысалға, бірақ біз бұл тоғжан да мысалға 4-ші курста оқиды, мен де 4-ші курста оқимын. Екеуміз екеуміздің мамандығымыз ұқсас болғанын, екеуміз қатар группада оқимыз. Және де оған дайындық мысалға қызық болды. Ана аяқ асты болған нәрсе қызық болды дейді ғой мысалға. Аяқ асты біз бір дайындалып осылай-осылай жасаймыз деген ондай болған жоқ. Яғни аяқ астынан айтылды, иә, мысалға аяқ астынан айтылды. Аяқ астынан бәрі тез болды да бұл жерде. Мысалға ДК достарға бардық, ол жерден костюм алдық, бәрі бір қызық көңілмен, бір қызық естелікпен қалатыны сөзсіз. Және де костюм алғанда екінші күні біздің паркте әртүрлі мысалға фотоға түскен кездерде бұның бәрі сол өте қызық болып қалады. Фотоның өзі естелігі, әрине. Өзімізге жаңа бір дүние болып көрінді.
өзімізді сондай бағытта да сынап көрдік. Мысалы, ол да бір қызықты дүние болды мысалы өзімізге. А как подбирали вообще костюмы? Основываясь на какой-то определенной тематике? Жоқ, бізге айтты, әр бір ұлттан әр түрлі костюм болу керек, сондықтан мысалға бір ұлттан бір-бір жұп болсын деді. Бізге міне осындай-осындай костюмдер бар, осы ұлттыққа бар деген сияқты ұсынылды. Содан кейін біз өзіміз, енді маған мысалға испан ұлты да өте қатты ұнайды, ерекше ұлттардың бірі. Мысалға испан ұлтының көп харизмасы, олардың көп неше түрлі әрекеттері, биге жақын деген сияқты, былай қимылға, олардың билерінің өзі сезімге толы ғой. Сондықтан менің ойымша бұл және де қызыл түсті сондай бір махаббаттың кішкене түсіне келеді ғой, сондықтан олардың неге испан ұлтының киімін алмасқа деп. Және де енді біз кішкене кешігіп қалдық па, мүмкін енді басқа ұлттардың киімінде уже былай әркім өздеріне белгілеп алып таңдап алғаннан кейін бізге сондай ұлттардан арасынан осы испан ұлтының костюмі. Соның өзінде үздік болып шықтыңыздар, иә? Керемет. Отлично, дорогие гости, после нашей следующей рубрики мы продолжим нашу беседу. Вот, Балуса, знаешь, жду не дождусь лета, когда можно будет выйти, ну, ближе уже к ночи, вечером на улицу и посмотреть в небо и увидеть безграничные светящиеся звезды. А ты знала, что они могут говорить? Иә, жұлдыздар жорамалы не дейді екен, бүгінгі 15 сәуірге арналған біздің мамандардың кеңесін тыңдайтын боламыз. Олай болса, арнадан алыстамаңыздар. Овнам сегодня стоит с удвоенной энергией заниматься делами. Сказанное особенно актуально относительно дел, связанных с бизнесом или карьерой. Во всем, что касается любовного фронта, активный напор недопустим. Наберитесь терпения, позволив любимому человеку созреть для того, на что так старательно намекали. Вечером может возникнуть потребность в одиночестве и тишине. Самое правильное – прогуляться по парку в обществе собственных мыслей. Многим тельцам в этот день будет присуще неуравновешенное поведение. Постарайтесь как можно скорее подавить в себе вулканы страстей. Они недопустимы, если на понедельник намечены ответственные переговоры, поиски сотрудников для своего предприятия или семейный совет. Обезопасьте себя от недалеких людей и невежд. Ни в коем случае не слушайте их критику и советы. Избегайте расходов на роскошь или на нелепые безделушки. Некоторые близнецы в этот день рискуют утонуть в водовороте собственных мыслей. Вероятно, возникнет желание найти единый эликсир от всех возникших проблем. Это неверный подход, и он может повлечь за собой серьезное разочарование. Пытаясь избавиться от проблем, не отказывайтесь от помощи близких людей. Под занавес дня не исключено вторжение счастливого случая. Возможно, часть из существующих затруднений устранится благодаря поддержке фортуны. Ракам в этот день не рекомендуется браться за что-то новое. Прежде чем проводить пробы пера, убедитесь, что обладаете достаточным количеством знаний. При необходимости можно спросить помощь или совет у профессионалов в подобного рода вопросах. В целом же не приветствуется слишком тесное взаимодействие с другими людьми. Есть риск больно обжечься, столкнувшись с завистью кого-то из них или став главным героем злых сплетен. Львам можно забыть о том, что такое проблемы. Большинство из намеченных дел будет выполнено идеально и точно в установленный срок. Вероятно, это произойдет не без поддержки счастливого случая. Однако он будет обессилен в делах, связанных со сферой любовных привязанностей. Нельзя исключать, что некоторым львам придется выбирать одного кандидата на роль своей половинки или разбираться со сложным любовным треугольником. Девам в этот день не рекомендуется сомневаться в себе. Уверенность, и только она, поможет достичь крупных побед и в личных делах, и в карьере. Не забывайте неустанно настраивать себя на успех. Не менее важно культивировать оптимистичные мысли, тепло общаться с людьми и проявлять уважение к тем, кто слабее. Удача исключена в процессе новых знакомств. Есть шанс сблизиться с человеком, наделенным властью, деньгами и большим уважением в обществе. Многие весы будут сосредоточены на профессиональных делах. Скорее всего, именно сегодня появится шанс громко заявить о себе, заслужить высокий служебный авторитет или получить перспективные полномочия. Что касается сферы чувств, здесь удача практически полностью исключена. Опасайтесь завистников и клеветников. Самое правильное – делиться своими победами только с самыми близкими родственниками и никого не просвещать в ближайшие планы.
скорпионов сегодня может увлечь какое-то авантюрное начинание. Желая обогатиться в рекордно короткие сроки, не забывайте о том, что такое закон и мораль. В остальном на сегодня нет строгих ограничений. При желании можно поставить эксперимент в сфере чувств. Тем, кто связан с семейными узами или прочным романом, следует почаще вспоминать о романтике. Побалуйте партнера подарками и комплиментами. Для многих стрельцов эти сутки пролетят как один короткий момент. Предвидится большое количество дел, связанных и с семьей, и с карьерой. Стрельцам-предпринимателям, вероятно, придется отбиваться от атак со стороны конкурентов. Соперничество не исключено и в личных делах. Если кто-то покусится на семейное счастье, откажитесь от запрещенных приемов. Самое лучшее оружие – внимание, забота и ласка в адрес своей второй половинки. Козероги могут быть недовольны итогами этого дня. Проблемы предвидятся в профессиональных делах. Есть риск, что по вине какой-то случайности сорвется проект, на который уже ушло много времени, сил и нервных клеток. Весь позитив этого понедельника, вероятно, сосредоточится в сфере чувств. Есть шанс получить поддержку от близких людей. Избавиться от эмоционального перегруза также помогут йога и медитация. Некоторым водолеям предстоит дать ответ на какой-то сложный вопрос. Не исключено, что речь идет о выборе нового профессионального амплуа или в определении будущего брака. Принимая это решение, посовещайтесь со своей интуицией и не забудьте спросить совет у здравого смысла. Вечер рекомендуется провести вдали от суеты. Приветствуются небольшие поездки по живописным местам или прогулки в обществе интересного собеседника. Для рыб этот день может стать началом большого пути. Не исключено, что кто-то решит полностью сменить род занятий, начнет искать более высокий доход или примется реформировать семейные отношения. Важно, чтобы запал не перегорел на середине пути. Ищите источник энергии не только в себе, но и в поддержке со стороны окружающих. Под запретом дорогие покупки и оформление новых кредитов. Вечером может обостриться конфликт с кем-то из родственников. Дорогие телезрители, эфир нашей утренней программы продолжается, и мы напоминаем вам, что по номеру 252505 вы можете оставить поздравления, пожелания, задать вопросы нашим сегодняшним гостям, а также ответить на вопросы нашей сегодняшней викторины. Кроме того, отправляйте свои сообщения в социальные сети Facebook, Instagram и мессенджер WhatsApp, номер которого указан на ваших экранах. Я құрметті телекөрермендер, біз тікелей эфирде жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Байланыс нөміріміз 25-25-05. Және де экранда көрсетілген номер бойынша бізге әлеуметтік желілерге байланысқа шыға аласыздар. Танымдық сұрағымызды қайталап өтетін болсақ, тарихтағы махаббат жырдастандары жайында не білесіздер? Бізге дұрыс жауабын беретін болсаңыздар, бізбен бірге бөлісетін болсаңыздар, біз сізге арна атынан сыйлығымызды беретін боламыз. Сыйлық музыкальный кофейняға арналады, сондықтан да белсенділік танытыңыздар. Но за самую интересную историю любви вы получите пригласительный билет на концерт Акмолинской областной филармонии имени Укелей Брая в рамках музыкальной кофейни «Вечная молодость классики». Иә, сондай ақ құрметті телекөрермендер, бүгін тағы да естеріңізге сала кетейік. 15 сәуір Қазақстанда бірнеше жыл қатарынан Қозы көрпеш, Баян сұлу, Махаббат күні аталып өтіліп келе жатыр. Сондықтан да осы мереке аясында сіздер ғашықтарыңызды құттықтағыларыңыз келсе, төменде көрсетілген номер бойынша бізге хабарлама жазыңыздар, біз сіздердің белсенділіктеріңізді күтетін боламыз. Олай болса, сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Жалпы Қозы көрпеш, Баян сұлу, махаббат жырдастаны жайында. Өкінішке орай ол махаббат жақсы аяқталмағанымен, негізінен тарихта ерекше кейіпкерлер ретінде бізде ой санамызда сақталған. Жалпы махаббат жайында сөз қозғайықшы. Махаббат деген сіздердің ойыңызша не, және де бүгінде қазіргі заманда махаббат қандай сипатқа ие? Жастар арасында. Өздеріңіз және осы байқауға қатысу барысында бұрынғы бір махаббат сезімін бастан кешіргенде болған шығарсыздар, иә? Бірақ та қазіргі махаббат басқаша ма? Қалай өздеріңіз салыстырмалы түрде пікірлеріңізді айтыңыздар? Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, бұрынғы бір махаббаттың негізі бұрынғы махаббат, қазіргі махаббат деген жоқ сияқты. Махаббат ол да бөлінеді ғой, мысалға ананың балаға деген махаббаты. Отанға деген махаббаты, және де
қыз бен жігіттің махаббаты, достарға, достарға махаббаттың түрі көп қой, мысалға. Соның ішінде осы алатын болсақ, мысалға, қыз бен жігіттің махаббаты, иә, мысалға, иә. Дұрыс жағынан мысалға, көп жағдайда мысалға, қателесіп жататын секілді мысалға жастар. Себебі ерте жастан мысалға ерте жастан бір-бірімен жүріп, мысалға қателеседі. Негізі махаббат ол ұлы бір күш дейді. Осы сөзге мен қосылам. Мысалға. Сіздердің ойыңызша махаббат жүре пайда бола ма, әлде бір көргеннен? Менің ойымша, мен екі осы екі немене келсем, себебі енді болып жатады, білмеймін, мүмкін кішкене өнерге жақын адамдарда көп сондай болады сияқты, бір музасын кездестіріп қалуы мүмкін. Қиялшыл адамдарда ма? Мысалы, өлең шығарып, кішкене бір поэзияға, немесе суретке, бір осы өнердің кез келген түріне жақын адамдарда ол осы көп кездеседі сияқты, себебі мысалға бір көргеннен өзінің бір қиялында сияқты бір адамды көргендей болып, сосын жүре пайда болады, махаббатта болатын сияқты, мысалға адаммен араласып, сосын оны тани бастағаннан кейін онымен бір кей мінез қылықтарын ұнатып, бір кішкене бауыр басып, менің ойымша бір махаббат сезімі пайда болатын сияқты. Бірақ менің түсінігімде махаббат деген ол бір ең алдымен адамға деген бір сыйластықтан басталады деп ойлаймын. Сыйластық, содан кейін бір-бірін түсінушілік, содан басталады деп ойлаймын. Және де қазіргі мысалға кездегі махаббатты айтып кететін болсам, мен кішкене қазіргі кездегі махаббат пен бұрынғыны айырмашылығы бар және де өте зор деп ойлаймын. Себебі мысалға бұрынғы, мысалға дастан жырларын өзіне байқаймыз, махаббат сезімі сондай берік, мысалға жұптардың өзі берік, сондай өте нәзік, кіршіксіз бір сезім ғой, мысалға менің түсінігімде. Ал қазіргі кезде білмеймін, бір кішкене сондай шынайылық жоқ сияқты. Мүмкін махаббатты олар дұрыс түсіне алмайды деп ойлаймын, мүмкін сода шығар, мүмкін заманға қарай адам да өзгереді ғой, мүмкін содан шығар деп ойлаймын. Бірақ мен үшін айырмашылығы үлкен, өйткені мен мысалға өзімнің туысқандарына, үлкен ата әжелеріме мысалға естіп жатам ғой, немесе бір таныс әңгімелерден деген сияқты. Үлкен бұрынғы кезде үлкен кісілердің махаббаты білмеймін, сондай өте кіршіксіз көрінеді маған. А как вы думаете, вот почему именно в рамках этого праздника провели именно фотоконкурс? Неге басқа байқау өткізбеске? Неге бір махаббат сезімін жеткізудің басқа тәсілін ұйымдастырмасқа? Неге фотосурет? Сол мысалға, мысалға қазір бір жерде концерт бағдарлама өткізетін болса, оған көбі келгілері де келмейді, былайша айтқанда, мысалға келгілері келмейді, немесе ондай бір көп ұзақ созылатын нәрселерді жастар көп күткілері келмейді де. Ал мысалға фото байқау болғандықтан, ол мысалға фото оны әрбір жерден көруге, мысалға кеше мысалға көрме болған кезде оны келген адам әрқайсысы көріп кете алады. Мысалға сол себепті бір жастарға жақындаудың бір амалы деп ойлаймын. Фото арқылы, яғни соны насихаттау болып табылатын секілді. Өздеріңіздің жақын достарыңыз, құрбыларыңыз осы мерекенің бар екенін жалпы біле ме? Әрине біледі. Мысалға біздің колледжіміздің өзінде жыл сайын бұл мереке насихатталады, арнайы бір іс-шаралар жүргізіледі. Және де өзіміз осы Қозы көрпеш Баян сұлу мерекесіне орай арнайы ұйымдастырылған осы іс-шаралар болып жатады. Мысалға қалалық байқаулар, біз оларға мысалға өзіміз сондай белсене атсалысамыз. Басқа мысалға мекемелерден қарағанда біздің мекемеден бірнеше жұптар болып қатысып жатады. Өзімізде кішкене жеңіл, оңай, қызығырақ көрінгесін шығар. Сондықтан менің ойымша қазіргі кезде енді барлығы біліп, оны арнайы тойлап та жататын сияқты. Жалпы тағы да тарихқа көз жүгірткім келіп отыр. Бұрындары біздің білуімізше, енді осы жыр дастандарда, махаббаттарда, олар бір-біріне, сіз өзіңізде айтып отырсыз, махаббаттары берік болған, берік болғанды соншалық, олар тіпті түрлі ерлікке барған десек те болады. Өздеріңіз, жалпы пікірлеріңіз, сонда ерлікке өздеріңіз бара алар ма едіңіздер? Енді бүгін сіздер бір махаббат жыр дастанының кейіпкерлерін сомдадыңыздар. Сондықтан да өздеріңіздің бастарыңыздан кешіріп, тіпті соның бір роліне кіріп кеткендей сезімде болып, бұрынғы бір кезге түскендей болып, сондай бір сезім болды ма? Ондай сезім болған жоқ әлі.
бірақ болмай қойғанда дұрыс сияқты. Себебі мысалға алатын болсақ, ол жерде мысалға тек қана осы қозы көрпеш баянсұлу емес, мысалға мен Уильям Шекспирдің Ромео Джульеттасын айтқым келіп отыр. Ол жерде мысалға жасөспірімдердің арасындағы махаббаттың кесірінен десек болады. Мысалға қаншама адам өліп қалды десек болады. Сол себепті ондай бір ерлікке барып біреудің обалына қарап, өздерінің махаббаты үшін біреудің де обалына қарудың керек. Қалмаған дұрыс сияқты. Қалмаған дұрыс дейсіздер, дұрыс. Жалпы өздеріңіз бүгінде бұл мерекенің қалай насихатталып жатыр енді өздеріңіздің орталарыңызда? Жаңағы айтып кеткенде ең бастысы тағы да осы барлық мекемелермен кішкене араласы, былай тәжірибе алмасу барысында, кішкене өнер жағынан бізде осындай арнайы байқаулар, сайыстар жүргізіліп жатады. Және де енді жарнамалар да беріліп жатады әр жерге. Оны біз мысалға көріп, естіп, бізде ойланамыз, сондай мереке, неге біз бір-бірімізді құттықтамасқа, солай-солай барлық адамдар естіп, сол мереке бар екен. Сосын дағдылана бастайды сияқты осы мерекені тойлап, бір күнделікті меншікті мерекеміз сияқты тойлай бастайды деп ойлаймын. Минуты ранее вы упомянули о Ромео и Джульетте. А каких еще вот героев подобной тематики, вот любовные темы вы знаете? Мысалға Шәкәрім Құдайбердіұлының «Қалқаман мамыр» деген дастаны бар. Ол жерде де мысалға «Қалқаман мамыр» мысалға қыз бала ол еркек шоралау дейді ғой, мысалға солай тәрбиеленеді, мысалға ол сол заманда мысалға мал бағады, мысалға еркек бала сияқты тәрбиеленгендіктен, содан кейін оны осы қалқаманға, енді қыз баланың сол екеуін қоспақшы болады мысалға. Сол кезде ол мамыр қанша жерде мысалға ер бала болып киінсе де, мысалға оны қыз қылып киіндірген кезде ол сонда да сұлу болып көрінеді. Және де осы дастан, жаңағы Ромео Джульеттаны айттық, осы жыр дастандар менің есімде өте жақсы сақталған. Себебі бір оларда бір оқиға, мысалға сол бір-біріне жету үшін қаншама сынақтардан өтеді, мысалға сол себепті де менің есімде мысалға жақсы сақталған. Көптен көп рахмет. Біз махаббат жайында тақырыбымызды сәлден соң жалғастыратын боламыз. Әзірше біздің әріптестеріміз мәдени жаңалықтардан бізді құлағдар ететін болады. Ракурс айдары сіздердің назарларыңызда. Ну, через несколько минут мы вернемся. Ну, а сейчас специально для вас, дорогие телезрители, наша следующая рубрика «Ракурс». Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер! Түркия жұрты ұлтымыздың ұмыт қалған тағамдарынан дәм татты. Түркияда ұлы дала тағамдары күндері басталды. Анкара төрінде ұйымдастырылған шарада дастарханның сәнін келтіретін ұлттық тағамдармен қатар халқымыздың ұмыт болған ас мәзірлері де таныстырылды. Нұрсұлтан қаласының аспаздары Анкараға арнайы келіп, қазақтың ұлттық ас мәзірлерін дайындады. Қазіргі уақытта Түркияда барлық түркі тілдес елдердің асханаларын кездестіруге болады. Алайда асылған ет, быламық, ысталған және сүретті көре алмайсыз. Асханасы өте бай түрік жұртын тамақпен таңғалдыру оңай емес. Себебі Еуропа мен Азия құрлық ортасында орналасқан мемлекет нағыз мәдениеттің ошағы деуге болады. Сондықтан бұл елдің ас мәзірінде барлық тағам түрлерін кездестіруге болады. Дегенмен мұндағы көпшілік бұл жолы жылқы етінен жасалған тағамдардың дәмін алғаш татып отыр. Сондай ақшара барысында халқымыздың табақ тарту рәсімі жасалып, келгендерге қонақ каде жасалды. Анкарада құрылған отау өнер тобының арнайы сахналық қойылымы ұйымдастырылды. Ардақты ағайын, тікелей эфирде жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің арнаға енді ғана қосылған болсаңыздар, қайырлы таң дейміз. Күн дүйсенбі, күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Біз бүгінгі эфирімізді қозы көрпеш баян сұлу ғашықтар күніне арнап отырмыз. Тақырыпқа сай айтар ойыңыз болса, бізбен тікелей байланысқа шығыңыздар. Байланыс нөміріміз сіздердің экрандарыңызда көрсетілген, сондай-ақ телефон нөміріміз 25 25 05.
А для тех, кто только к нам присоединился, мы напоминаем, в эфире программа «Кокшенуре». Сегодня с вами Иван Дубейко и Бауса Жаксыбай. Номер студии 252505, код для регионов 8716-2. Кроме того, у вас есть отличная возможность передать приветы и поздравления, а также пожелания, задать вопросы нашим сегодняшним гостям в социальных сетях Instagram, Facebook и мессенджере WhatsApp, номер которого указан на ваших экранах. И, кстати, о WhatsApp. Только-только к нам начали приходить первые сообщения от наших телезрителей. Всем доброе утро. Хочу поздравить с днем рождения своего братишку-спортсмена Армана. Желаю успеха в спорте, удачи в личной жизни и всего самого-самого наилучшего. Действительно, Арман, поздравляем. От всей души поздравляем с днем рождения. Также от нас хотим пожелать удачи и всего-всего самого наилучшего, прекраснейшего и радостного. Поздравляю с первым снегом. Одевайтесь теплее, любите и будьте любимыми. Первый снег, да, действительно, позитивные в разгар весны как раз-таки самым в тему быть. Максимально на позитиве и на правильном настрое, чтобы не замерзнуть. Экран аржағындағы көрермендерімізде белсенділіктерін танытып жатыр. Құрметті телекөрермендер, сіздердің біздің меймандарымызға қояр махаббат жайында сауалдарыңыз болса, енді махаббаттың бір мамандары болмаса да, айтар ойлары бар жастарымызға сауалдарыңыз болса, әлеуметтік желілерде белсенділік танытыңыздар. Және де біздің танымдық сұрақтың жауабын білген болсаңыздар, тағы да хабарласыңыздар. Арна атынан сыйлық сіздер үшін әрдайым бар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Олай болса, сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Жаңа ғана керемет бір тарихтағы махаббат жырдастандары жайында айтып өттік. Енді Қозы көрпеш Баян сұлу жайында, тарихы жайында білесіздер ме? Мысалы Қозы көрпеш Баян сұлу бұл жерде де тура, мысалға жаңа біз айтып кеткендей, Қозы мен Баянның, ол Баян да мысалға кішкене еркек шоралау қыз болған. Еркек мінезді қыз болған. Ол жерде Қодар деген мысалға кейіпкер бар. Осылардың барлығы мысалға не қалай айтса болады? Махаббат айналасында, махаббат. Иә, сол махаббаттың айналасында өрбіген оқиға, сол осы қазақ даласында. Және де осы Қозы көрпеш, және де Қыз Жібек, мысалға Қыз Жібекпен Төлеген, еңлік кебек, Қыз Жібекпен Төлеген, осы Қозы көрпеш пен Баян сұлу, Қалқаман мамыр, Ләйлі Мәжнүн, тағы қандайларды білесің? Абай мен Тоғжанды айтып кетсең де болады. Абай мен Тоғжанды айтса болады. Сіздің есіміңізге де келетін. Насколько мы знаем, вот любовь — это прежде всего красота, это такое чувство, которое вот передается. Как оно передается? Ну, прежде всего, по результатам конкурса его смогли передать с помощью фотографии. Вот. А как эту красоту можно передать еще? Как вы считаете? Енді оны әртүрліше жеткізуге болады деп ойлаймын, және де оның түрлері көп. Мысалға, кейбіреулері өлең шығарып жатады, ән арнап жатады. Негізі бимен де, іс-қимылмен де көрсетуге болады деп ойлаймын. Жай ғана бір мысалға, бір көңіл бөліп, бір сөз айтып қалғанның өзі, мысалға, адам сезеді ғой енді, мысалға, бір сезімді, бір қамқорлығын, қамқорлығын, мейірімділігін, бауырмалдығын көрсетіп жатса, оның барлығы бір осы махаббаттың бастауы деп ойлаймын. Ер азаматтар атынан өзіңіз қалай ойлайсыз? Ер азаматтардың атынан мен де жаңа Тоғжанның айтқанына қосыламын. Көңіл ғой, мысалға, бастысы адамда. Ол саған көңіл бөлмесе, мысалға, онда ол көңіл бөлген, мысалға, жақсы, мысалға, әр тек қана осы Қозы көрпеш Баян сұлу күнінде ғана емес, мысалға, аналарымыздың мерекесі бар, осы жақында өткен ғарышкерлер күні, мысалға, ол әр адамға, мысалға, әр мерекеде, әр мерекенің өзінің мәні бар, мысалға, сол мерекеге байланысты, мысалға, мерекеңмен құттықтаймын, мысалға, қыздарға ол әсіресе ұнайды, сол мерекеңмен құттықтасаң, ол адамның көңілі, одан ештеңе болмайды, одан кішірейіп қалмайсың. Және де сол көңіл арқылы осындай бір керемет көңіл күй пайда болады. Және де сол махаббаттың басталуы деп ойлаймын. Қазір кезде сол көңілдің жаңағы жігіттің қызға деген көрсететін жаңағы бір көз қарасының құны бір арзандап бара жатқан жоқ па сіздердің ойыңызша? Арзандап бара жатқан жоқ. Менің ойымша жоқ сияқты. Енді, былай көңіл бөлмей, ондай
жағдайлар, ондай оқиғалар болып жатады көп жағдайда, бірақ білмеймін, мысалға енді естіп көріп жатамыз ғой, мысалға әлеуметтік желілердің өзінде өздерінің махаббаттарын білдіру үшін бір сондай үлкен бағалы қымбат сыйлықтар да сыйлап жатады. Оған оны көріп тұрып, ондай арзандап кеткен жоқ сияқты деп ойлайсың, бірақ былай көңіл бөлу деген сияқты бір басқаша сезімдер арқылы сол жағынан мүмкін арзандап кеткен шығар, бірақ енді менің ойымша былай жоқ сияқты. Көптен көп рахмет, жалпы ойларыңызды ашық түрде ортаға салып отырғандарыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Дәл қазір сіздерде керемет мүмкіндік, жақындарыңызға сәлем жолдап, ғашықтар күнімен өздеріңіздің жақын достарыңыз болса, не болмаса бір жұптасып жүрген құттықтауларыңызға әбден болады, және де тағы да көрермендеріңізге сәттілік тілеулеріңізге. К сожалению, наша беседа подходит к концу, и специально прямо сейчас вы можете передать приветы, пожелания, поздравления своим родным и близким в эфире программы Кок Шенора. Осы сәтті пайдаланып, мен осы эфирде бүгін қонақта болуды бұйыртқан колледжіңізге және де өзімнің группама, апайыма, ата-анама көптен көп алғыс білдірем. Және де сүйіңіздер, және де сүйікті болыңыздар. Мерекелеріңізбен құттықтаймын. Мен де дәл солай өзімнің колледжіме, колледждегі достарыма, студенттеріме, колледжден тыс студенттеріме, басқа таныс достарыма барлығына сәлем жолдаймын. Және де мүмкін менің мына жерде анам көріп жатқан шығар. Үнемі бұл бағдарламаны сүйіп, көріп, қызықтап, тамашалап отырады. Анама сәлем жолдаймын. Өте қатты сағындым сіздерді. Барлықтарыңызды жақсы көремін және де осы сәтті пайдалана отырып, сіздерді сондай қатты жақсы көретінімді, енді махаббат күні тек қана қыз бен жігіттің арасындағы сезім емес, сондықтан мен осы мерекемен анамды құттықтаймын, анама деген махаббатым, және де ініме сәлем жолдаймын. Көптен көп рахмет, сіздерге де алғыс білдіреміз. Бүгін келіп бізде таңғы көңіл күйімізді көтеріп деуімізге де болады. Керемет сұхбат бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта жоспарларыңыз орындала берсін, армандарыңызға жете беріңіздер, және де күндеріңіз сәтті өтсін. Мы в свою очередь также желаем вам удачи и всего-всего самого наилучшего. До скорых встреч. Сіздерге де рахмет. Және де келесі кезекте біздің арнада әсем ән қабыл алыңыздар, құрметті телекөрермендер. Ну а сейчас наша следующая музыкальная композиция. Как же без нее, ведь музыка – это наш верный путеводитель на протяжении всей нашей жизни. Ay, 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 ay
Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер, Көкше арнасының тікелей эфирінде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы алғашқы аптаның алғашқы күн сіздермен қарсы алып отыр. Байланыс нөміріміз 25-25-05, сондай-ақ әлеуметтік желілерде қосылуда. Әлеуметтік желі демекші, Иван, біздің әлеуметтік желіде белсенділік танытқан көрерменіміз бар екен. Бағдат есімді көрерменіміз біздің викториналық сұрақтың жауабын берген екен. Тарихи жыр дастандар Қозы көрпеш, Баян сұлу, Қыз жібек, Еңлік кебек, Ромео Джульетта, Айман шол пан дейді. Және де таң нәсібін Тәңірден және ырыстарыңыз молынан болсын деген ізгі тілегін жолдап отырған көрерменімізге алғысын білдіреміз. Сізге де күн сәттілікке толы болсын, берекелі болсын дегіміз келеді. Сіздің белсенділігіңіз үшін рахмет айтамыз және де арна атынан сыйлығымызды сізге береміз. Мақтай Сағдиев көшесі 19-шы үй мекенжайы бойынша келіп, сыйлығыңызды алып кетуіңізге болады. Біз сізді құттықтаймыз. Но все же у нас еще остается один билет, и мы, конечно же, про него напомним. 18 апреля в 19:00 Акмолинская областная филармония имени Вакилея Ибрая в рамках реализации проекта «Музыкальная кофейня» проводит концерт «Вечная молодость классики». Ну и следующие гости нашей сегодняшней программы – это фотографы, участвующие в прошедшем конкурсе, в прошедшем фотоконкурсе мероприятии, Николай Фролов и Андрей Тырков. Так, доброе утро, добро пожаловать к нам в студию. Давайте начнем более подробнее с самого конкурса. Как он проходил и сколько всего участников было? Ну, конкурс это уже статус имеет ежегодно, потому что проводится третий год подряд. В сотрудничестве с молодежным центром мы организовали такую идею, реализовали, вернее, такую идею для привлечения молодежи к этому празднику. Постановление вот это правительство было объединить... возобновление такого молодежного праздника. Это было хорошее решение, потому что вот те хорошие такие начинания, допустим, вот сегодня упоминали Кожебек, это же наследие ЮНЕСКО входит, да. А молодежь об этом не знает. Вот это пропаганда нашего образа жизни, наших каких-то истоков. Вот через фотографию можно и так доводить. Некая популяризация даже той же конечно, истории идет. Конечно, конечно. Ага. А сколько вообще фотографов участвовало в этом конкурсе помимо вас? В этом конкурсе участвовало 7 фотографов, да? Да. 7 фотографов. 14 пар было, 7 фотографов. 14 пар и 7 фотографов. А как оценивалось это все? Ну, раньше мы оценивали по, допустим, получается, первое, второе, третье место мы давали. Ну, на этот год мы решили, чтобы правильно поступить, и все работы хороши. И кого-то обижать из фотографов или из пар мы не хотели. Поэтому мы просто решили, чтобы участие приняли и другие фотографы. И как бы стараемся привлечь других фотографов. Тоже молодое поколение. Да, кстати, Союз фотографов Акмолинской области обращался к молодым фотографам вот перед конкурсом через социальные сети о том, что примите тоже участие. Пожалуйста, ну что-то одна девушка откликнулась вроде, ну да. Не состоялось у нее это. Еще не сильно развито у нас это, причем-то плохое оповещение еще может быть, как-то так вот скажем. Ну все же, среди вас чувствовалась ли конкуренция? Ну, в творческих началах она всегда присутствует, потому что без этого невозможно никакое искусство. Оно должно быть, соперничество, в хорошем смысле этого слова. Естественно, ну, допустим, влияют всякие факторы, погодные условия. И, допустим, в последний момент пришла пара, они еще не в курсе даже, зачем их призвали. Бывают такие накладки какие-то. А так вообще, ну, конечно, конкурс, это всегда есть конкурс. Это всегда подстегивает тебя на какие-то новые идеи, что-то придумать новое. Вот вы сказали, что на протяжении 3 лет уже празднуется в таком формате, да? Да. Фотоконкурсе. Да. А с прошлого года какие-то есть новшества? Ну, таких новшеств, единственное, что изменили формат оценки, то есть отошли от первого, второго, третьего места. Хотя, я думаю, может быть, молодежь-то кого чему нужно заманивать, потому что каким-то образом нужно подтягивать.
может быть, призы. Ну вот, да, стимулировать, да. В прошлом году кто нам призы давал? Акимат, да, давал? Да, молодежный центр. Мы давали приз, молодежный центр давали. То есть была бесплатная фотосессия в награждении, там какие-то ценные призы были и так далее. Ну, я думаю, молодым людям это нравится. Конечно, когда выводят на сцену, вручают и говорят, что ты лучше, то всем приятно. А сама география этого фотоконкурса увеличивается? Вот получается, 3 года вы проводите, больше участников может становиться, или какой-то более творческий интерес они сильнее проявляют, как вы считаете? География у нас пока такова. Видите, в чем дело? Вот предыдущий вопрос о конкуренции. Фотографы, они очень не любят соседнего фотографа. Да. А вот как раз-то наш союз фотографов Акмолинской области, он, по-моему, единственный в Казахстане, да? Да. В Казахстане пока нету такого юридически оформленного общества союз фотографов Акмолинской области. Вот у нас единственный. Мы привлекаем-то, но не идут люди. Не идут. Или некоторые говорят, ой, я еще не вырос до этого. Мы зовем, приходите, пожалуйста. А так ли сложно сделать хорошую, качественную фотографию? Ну, все это зависит от чего. Конечно, техника тут присутствует какая-то, что нужно иметь. Но можно и на мыльницу снять шедевр. Тут дело такое. Я недавно прочитал интервью одного фотографа известного украинского. Он привел такой пример. Он шел по улице, увидел красивый пейзаж. С собой фотоаппарата не было. Смотрит, идет парень. Он попросил у него мыльницу, сфотографировал, написал ему свой e-mail. Он ему прислал эту фотографию, он ее обработал и продал за $400. То есть обработка тоже конечно, в любом случае. Но в первую очередь, видение вот этого сюжета. Нужно его увидеть. Мы можем пройти 10 человек и не увидеть этого. А другой человек подойдет, увидит. Ведь вообще-то красоту кто нам показывает? Это женщина, правильно? Красивее женщины нет на свете. Но оценивают красоту только мужчины. Только мужчина может увидеть красоту и оценить ее. Поэтому женщин-фотографов известных мало очень. Отлично, дорогие гости, большое спасибо. Прямо сейчас мы прервемся на нашу следующую рубрику, после которой продолжим наш диалог. Иван, біз бүгін таңның атысымен салауатты өмір салтын қалыптастыру, дұрыс тамақтану жайында кеңесімізді беріп жатырмыз. Келесі кезекте де біздің әріптесіміз таңғы ас жайында Айдар дайындаған екен. Олай болса, таңғы асты қалай ішу керек, және де қандай мөлшерде, қандай тағамдарды қолданған дұрыс, сол жайында пайдалы ақпарат білетін боламыз. Для поддержки здорового образа жизни необходимо правильно питаться. И не только полезно, но и вкусно. Более подробнее об этом в нашей следующей рубрике. Завтрак – очень важный прием пищи в каждодневном рационе, и именно с него лучше начинать свой день. Согласно мнению экспертов, в сфере питания привычка пропускать завтраки может стать причиной развития сахарного диабета, приводить к ожирению и даже к сердечному приступу. Никогда не стоит начинать свой день на пустой желудок, потому что еда и ее вкус – одно из ярких впечатлений нашей жизни, а также простой и эффективный способ напитать себя энергией с утра. Так какие же они, эти полезные завтраки, и в чем конкретно заключается их польза? Смотрим и берем на заметку. Мюсли. Завтраки из зерновых культур полезны высоким содержанием витаминов группы В, клетчатки, углеводов и минералов, основой нашей жизнедеятельности. И при правильном употреблении способны оздоравливать желудочно-кишечный тракт. Мюсли богаты клетчаткой, витаминами и минералами, полезными кислотами. Наиболее полезны мюсли без глазировки и без обжарки, с минимумом ингредиентов. Зерно и сухофрукты или орехи и шоколад – идеальный завтрак на столе. Известно, что приготовление и употребление их с молочными продуктами дольше сохраняет чувство сытости. Можно также добавлять натуральный сок, йогурт или кефир. Яйца и сыр. Это легкий завтрак и питательный одновременно. Подходит идеально, когда предстоит активный день. В яйцах содержится комплекс аминокислот, минералов и витаминов В, С, Д, Е, необходимых организму для нормального развития и функционирования. Твердый сыр – прекрасное дополнение к блюдам из яиц.
В нем гораздо больше и белка, и кальция, чем в любом другом молочном продукте. Кроме общеизвестных свойств, сыр важен своей способностью быстро восполнять запас калорий и при этом очень вкусен. Бутерброды – это вкусно и да, это полезно. В хлебе содержатся минеральные соли, клетчатка, углеводы – все, что питает нас энергией в течение всего дня. Как основа бутерброда лучше всего будет цельнозерновой или бездрожжевой хлеб. Если же вы являетесь почитателем белого хлеба, то его на завтрак лучше подготовить в виде тоста или подсушить на сковороде без масла, тогда усвоится легко. Смузи – это густой напиток, приготовленный на основе измельченных в блендере фруктов, ягод или овощей, в чистом виде или с добавками. Приготавливается быстро, 10 минут и легкий питательный завтрак готов. Исключительно полезен тем, что сохраняет все волокна и витамины, входящих в него ингредиентов, причем в концентрированном виде, поэтому достаточно всего одного стакана смузи в день. Дорогие телезрители, эфир нашей утренней программы «Кокшен-Оре» продолжается. Звоните к нам в студию по номеру 252505, код для регионов 8716-2. Также у вас есть отличная возможность оставить поздравления и пожелания в социальных сетях Facebook, Instagram и мессенджере WhatsApp, номер которого указан на ваших экранах. Я құрметті телекөрермендер, тікелей эфирде жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Экранда көрсетілген байланыс нөмірі арқылы бізбен тікелей байланысқа шығуға сіздердің мүмкіндіктеріңіз бар. Сондықтан да бізге хабарласыңыздар және де бүгін ғашықтар күні екенін тағы да естеріңізге саламыз. Егер де сіздер өздеріңіздің ғашықтарыңызға сәлем жолдағыларыңыз келсе, бізге хабарласыңыздар, не болмаса хабарлама жолдаңыздар. Және де біздің қонақтарымызға қояр сауалдарыңыз болса, тағы да белсенділік танытыңыздар. Андрей Николай, собственно, перейдем к вашей работе, конкурсной работе, которую вы представили на прошедшем мероприятии. Да, у нас она с собой. Выглядит она вот так. Очень позитивный снимок. Автор, вот Андрей присутствует здесь. Андрей Николай. Может, в принципе, ближе к себе. Наверное, рассказать об этом. Ну, в общем, это о чем расскажи. Это наши предыдущие ребята, да? Которые да, да, да. Как это делалось? Да. Вот молодая красивая пара, очень интересно было с ними работать, они так красиво все преподносят, не нужно ничего объяснять, просто оба актеры, так скажем, по жизни, наверное, очень хорошо было работать с ними, поэтому получилось вот, вы видите, такая работа. А как подбирали, получается, фон, костюмы, какой-то определенный вот ракурс? Костюмы были подобраны произвольно, вот, а фон, ну, наверное, как говорят, вдохновение вот увидел, захотелось именно на этом месте поработать, тем более красивый день, светлый, яркий, вот, значит, так. Там-то на съемку 15-20 минут было, да? Ну да, работа была проведена быстро. Это получается... из первой попытки эта фотка была сделана? Ну да. Это получается сразу увидели, нашли какую-то определенную вариацию, сделали фотографию? Ну, как всегда делают пробный снимочек, а уже потом, да, делается... Основная фотка, да? А какие мелочи именно фотографии нужно учитывать для того, чтобы получился прям хороший кадр? Может, это какие-то тени, блики света? Ну, во-первых, сама фотография-то, она и переводится, светопись. То есть, да, рисуем светом. То есть, если не будет света, не будет фотографии. Не будет тени, не будет фотографии. Это вот игра тень, полутень, свет. Это во-первых. Во-вторых, есть законы композиции, которые нужно соблюдать. И иногда мы видим какой-то очень простой рисунок или простую фотографию, но она нас завораживает. Хотя ничего не понятно, что там такого интересного бы. Оказывается, это просто правильно построена композиция. Это как вот, допустим, девушка умело сделает макияж, и мы не видим, что она накрашена. Да? А бывает так, что там... губки бантиком, бровки домиком, как мы говорим, и вызывает уже другие ассоциации. Поэтому тут очень много заложено, прежде чем начать нажать на кнопку, в голове у фотографа очень много процессов происходит, кроме настройки камеры, постройки композиции, но еще он уже начинает сюжет формировать. Вы же тоже участвовали, извиняюсь, вы же тоже участвовали в конкурсе, да? У меня две модели было.
У вас какая тематика была? Я пытался показать, у меня не пары девушки были, показать молодую девушку. Вот именно 18-20 лет с ее внутренним миром, с ее вот вызовом этому миру, потому что вот она вырвалась из школы, получила какое-то первоначальное образование или еще учится. Бывает так, что вдалеке от родителей. Угу. И вот она вот себя хочет показать. Тут у меня две работы такие есть. Угу. Андрей, а расскажите о своих работах после прошедшего мероприятия. Ну, о работе. Всегда, конечно, есть та работа, которую не видно. Угу. Она уже потом появляется, когда... Вот. Ну... Вы довольны результатом своей работы? Ну, знаете, навряд ли. Человек, как говорят, хорошая есть такая поговорка, самый хороший кадр будет это тот, который я сделаю, а не тот, который я сделал. Потому что, ну, профессионалы, они всегда недовольны своей работой. Угу. Что-то чуть-чуть не так, что-то... Поэтому, конечно, мы всегда стремимся вперед. Угу. Ну, хотим сделать лучше, лучше. Ну, угу. Вот происходит. Скажите, пожалуйста, а как часто бывают удачные, случайные кадры? Ну, случайные кадры, они в основном это репортажные кадры. Это и то, как случайно, это опять нужно увидеть. Угу. Оно, да, человек, которого фотографируешь в репортаже, особенно если это стрит-фотография, а человек не знает, что его фотографируют, угу. Это уже фотограф подлавливает. Или как есть такое сленговое выражение, фотограф украл кадр. Украл кадр. То есть не ты выставил, а человек сам себя. Он естественно ведет. Когда вот первый раз приходит модель на фотосессию, делаешь первый снимок, говорит, вот сядь, как ты думаешь. Вот она садится, фотографируешь, потом ей показываешь, она говорит, ой, выдалите. Хотя она же себя лучше знает, чем фотограф. Когда с ней начинаешь работать, делаешь последующие какие-то снимки, получаешь, вот это да, оказывается, я красивая, вот так, оказывается, я такая, себя узнают по-другому. Потому что сейчас же засилие селфи, фотографии, а ракурс положения камеры, это вот, человек делает 150-200 снимков, выбирает один и, все и говорит, я фотограф. А скажите, пожалуйста, в ходе прошедшего мероприятия следили ли вы за работой других фотографов? Как вот ее можете оценить? Какие вообще работы еще были представлены? У меня такое ощущение от этого вот конкурса. Первый конкурс, он был очень тяжелый в том плане, что нужно было это все от мольберта достать. Вот 14 мольберта, где их сейчас достанешь? Вот хорошо там Андрей Александрович пошел в художественную школу, директриса пошла нам навстречу, выделила это. Сейчас у нас уже свои мольберты и так далее. А вот этот конкурс, по моим ощущениям, мне кажется, несмотря на погоду, вот это все, какие-то снимки все-таки получились более теплые. Вот мне этот конкурс больше понравился. Хотя я спрашивал, все говорят, да нет, вроде так, как у всех. У меня такое ощущение, что получше было. Угу. Получше было. Угу. Ну и, собственно, большое. Пока мы говорим об искусстве, можно и посмотреть рубрику об искусстве. Я олай болса, элегиялық этюдтер айдары поэзия әлемінен сыр шертетін болады. Олай болса, құрметті телекөрермендер, бізбен бірге тыңдаңыздар. Элеги этюд на ваш. Көгілдір ай сәулесі астында буырқанып жатқан теңіз. Толқындар сапырылса шайқаған айдың өлі денесін. Бәлкім солай біздің ғұмырмен егіз. Бәріміз шарқұра аңсаймыз өткеннің елесін. Көкірегімізді қан жосағып қадалған, тіпті де ұмыта алмаймыз уақыттың ұлы жебесін. Ай мен сол елес, жылымға шөккен кеме. Су бетіне шықпайды енді олар қалқып, сұңқылдап жалғыз ұшқан аққуды көрсең сен егер, қанатын көгілдір сәулелерге шарпып, ол да біздей күңіреніп, елес дүниесін кезер. Аласұрған сезімнің құшағында малтып, бүгін теңіздің демі салқын, үн-түнсіз барамыз қайтып. Құрметті
Құрметті телекөрермендер, біз тікелей эфирде жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Бағдарламаның аяқталуына аз ғана уақыттар қалды. Санаулы уақыттар соның өзінде бізбен тікелей байланысқа шығуға әлі де сіздердің мүмкіндіктеріңіз бар. Экранның төменгі жағында көрсетілген номер бойынша бізге хабарласыңыздар. Не так много времени остается до конца нашего прямого эфира, но у вас все еще есть возможность дозвониться к нам в студию по номеру 252505, код для регионов 8-716-2. Кроме того, пишите нам в социальные сети Instagram, Facebook и мессенджер WhatsApp, номер которого указан на ваших экранах. Құрметті телекөрермендер, сіздердің араларыңызда кәсіби не болмаса әуесқой фотографтар болса, біздің мамандардың кеңестеріне құлақ түріңіздер, және де сіздердің сауалдарыңыз болса жолдаңыздар. Скажите, пожалуйста, а в будущем какие еще конкурсы по фотографиям планируется проводить? Ну, у нас, во-первых, это 3 года назад, да, был пробован такой конкурс, как раз в феврале мы проводили его. Мы его назвали так образно «Самая красивая студентка». Именно вот это вот как бы безрыбье, никаких праздников в феврале хотели провести. Провелся он очень трудно. Почему-то девушки вот не захотели участвовать. Мы провели, правда, был приз. Сушитаун, да? Киото, да? Киото. Да. Совместно. Совместно с Киото они выделяли приз. 10 тысяч тенге давали на первое место. Девушка заняла, Волкова. В принципе, так, но очень трудно прошло. Почему-то большая инертность в молодежи. Вот не хотят приходить что-то делать. Нужно все равно подтягивать. Угу. Прямо это вот. Угу. Нет, говорят... еще же был конкурс в моей семье. А, да. Кстати, ну расскажи. Угу. Расскажите о конкурсе, об этом. Ну, тоже 3 года назад организовался это совместно. Мы работали совместно с русским обществом, они тоже поддерживали нас. Именно в организации была выставка, там было больше 40 работ всех фотографов. Ну, я имею в виду фотографов, которых мы приглашали, допустим, там участвовали не только члены Союза, а и участвовали просто фотографы. Это к дню семьи было посвящено? Да. Были интересные работы, там как раз... Да, говоря о посвящении ко дню, этот конкурс последний был посвящен ко дню Хозы-Курпеш и Баян-Сұлу. По вашему мнению, насколько была пропагандирована среди молодежи? Ну, как вообще так, этот конкурс пропагандирует национальные ценности? Конкурс-то пропагандирует, вот опять же... Может быть, на местах где-то вот, начиная со школы, нужно это рассказывать. Все-таки, я так думаю, как вот меня учили когда-то в школе, это уроки литературы. Если преподаватель раньше читал какой-то стих или рассказывал что-то, мы сидели с открытыми ртами. Угу. То есть изначально везде должны быть профессионалы. И если это прививать со школы, а может быть даже из садика, ничего страшного в этом нет. Это можно подать в виде сказки, угу, в виде игры. И об этом самое буду главное, знать. Подача, да, да, конечно, конечно. Угу. Но дело нужное, угу. Потому что нужно отнять пепсиколу и дать бурсак, грубо говоря, вот, ага, образно говоря. Угу. Все прекрасно. А как вы думаете, вот среди подрастающего поколения, среди молодежи искусство фотографии, как вы думаете, широко ли оно сейчас популярно? Сама-то фотография популярна, но вот понятие искусства, оно несколько вуалируется. И, как вот мы говорили, удачный какой-то снимок, более-менее, он уже, говорится, девчата говорит, вау, вот это да. Больше выставок надо, больше пропаганды. Приглашайте нас, будем говорить об этом. Может быть, какой-то сюжет давайте сделаем совместно. Обязательно сделаем. Ну что ж, дорогие гости, наша беседа подходит к концу. Прямо сейчас есть у вас отличная возможность в эфире нашей программы передать приветы и поздравления нашим дорогим телезрителям. Да, также напутствие молодым фотографам. Да. Нет. Ну, если в общем, конечно, все фотографы, которые есть у нас в Акмолинской области, пожалуйста, приглашаем вас. Жамбулы 148, это у нас союз фотографов Акмолинской области. Приходите, мы рады всегда к сотрудничеству, какие-то совместные проекты, у кого-то рождаются какие-то идеи. Пожалуйста, мы всегда рады. А если привет еще передать, могу передать привет семье. Ага. Андрей Александрович. Ваша очередь.
Ну, я тоже приглашаю всех молодых, начинающих фотографов. Каких-то даже мы оказываем какие-то консультации. Некоторые даже не знают, ну, допустим, куда обратиться можно, где подскажут, где научат. Поэтому всегда рады, пожалуйста, приходите. Есть студия, в конце концов. Да, есть студия, где можно это все наглядно показать, объяснить, рассказать. Вот, ну, всем здоровья. Удачи. Вам тоже спасибо большое. Мы, в свою очередь, также желаем вам удачи, тепла, добра и всего самого-самого наилучшего. До скорых встреч. Спасибо, до свидания. Я, олай болса, біздеге де уақыт аяқталып келе жатыр. Келесі кезекте әсем ән арнағымыз келіп отыр. Ну и наша заключающая музыкальная композиция. Құрметті телекөрермендер, атқан таңдарыңыз нұрлы болсын, жұмыс күндеріңіз сәттілікке толы болсын деген ақжарма тілегімізді жолдай отырып, бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Вот и подошла к концу наша утренняя передача «Кокшенуре». С вами был Иван Дубейко и Баусаж Аксабай. Смотрите нас каждый будний день в 7 часов 30 минут по местному времени. До скорых встреч в эфире.